Әлемнің алпауыт компаниялары Қазақстан нарығына келсе, интерфейсін қазақшалау керек. Мұндай талапты осы кезге дейін TikTok орындады. Енді осы TikTok пен балалар құқығына қатысты келіссөз басталды. Мұны ақпарат және қоғамдық даму министрі айтты. Бүгін Астанада қазақ тілінде онлайн контент жасаушылардың жасанды интеллект дәуірі қазақ медиасын қайта зерделеу тақырыбында 6-шы форум өтті. Жиында сарапшылар мен журналистер, блогер, спичрайтер, копирайтер, СММ мамандары мен бейне контент жасаушылар қазақ тілді медианы дамытудың жаңа трендтерін талқылады. Форумды ақыштың Қазақстандағы елшілігі ұйымдастырып отыр. Жалпы еліміздің осы саладағы доктринасында ұлттық құндылықтарды ұлықтап, мемлекеттік тілдегі контенттің сапасын арттыру бойынша арнайы жоспар бекіген. Газеттердегі қазақ тіліндегі контент 83%, сол сияқты телеарналарда 77%, жалпылғанда 85%-ке жақындап отыр. Бұл тағы да артады. Біз тек қана мемлекеттік басылымдар, мемлекеттік арналар емес. Енді жекеменшік арналардан да қазақ тіліндегі контенттің санының және сапасының артуын қадағалайтын боламыз. We are definitely planning to continue this forum. Қазақ форум сарапшылар мен мамандардың басын қосып, қазақ тілді онлайн бақтың дамуын талқылайтын бірегей алаң ретінде танылды. Біз мұндай форматты қолдауды жалғастырамыз. Жыл соңында немесе келесі жылдың басында осындай кездесу өткізу үшін Шымкент немесе Түркістанға жиналамыз деп жоспарлап отырмыз.